Assalamu alaikum, hurmatli ko'rermenlar. Tabiatni qaranglar. 15 kun 20 kun oldin jab jasil bo'lib turgan edi. Sal keting. Көрермендер, бүгін сіздерге айтайын дегенім. Оңай деген бәріңіз білесіздер. Кеше бір танысымды көріп қалдым. Жұмысқа автобуста 3 пересадка мен барады екен. Қайту 3 пересадка. 6 рет автобусқа отырады. Вот есептеңдер. 80 теңгеден 480 теңге болады. 26 күн істейді екен. Қатынап істейді екен. Сонда айына бір 12,5 мың теңгедей akşam getirdi dedi. Kim eğittim? Buna 10 ayda ayına salsan 7200 tenge salsanız siz jüre veresiz. Aytıp atkan sebebim kibirüler sonu bilmeydi eken. Sabit dövründe prayızın ay degen bolar edi. Ayına bir et alasın sonmen jüre veresin. Studentlerde, pensiyonerlerde bärine berer edi. Сол сияқты мынада да 7280 теңге сасаңыз сіз жүре бересіз. 6 рет па, 10 рет па автобусқа мініп түсіп дегендей. Сол сияқты сол вигидна қолай нетуге. 6 рет, 5 рет жұмысқа барып келетін адамдар үшін. Абылай жай екі автобусқа мінетіндерге білмедім енді өздері біледі, бірақ сол 3 рет, 4 рет мінетін пересадкамен баратын адамдар бар екен. Соларға осы вигидны жақсы дегенім. Соны алыңыздар. Осыны сөйтіп салыңыздар. Бірақ бұны айдың басында саласың. Айдың басында салғанда да ровно 7280 теңге салу керек. Даже 31-інде емес, 1-інде салуларың керек. Әр айдың. Бұрын салып қоймаңдар, бұрын салсаңдар болмайды. Сол 1-інде саласыңдар. Әр айдың 1-інде. Жақсы, сау болыңыздар. Аман болыңыздар.